Төрехан Дидар, жасы 8 жаста. Сабаққа қатысқанына бір апта, бір апта болды. Бір аптада 3 сабақ бар, иә? Оң қол қойылымы, постановка, және бүгін сол қол қойылымын қойдық. Кән, Дидар, ойнай ғой. Төмен, жоғары. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, ойнай ғой. 2, 3, 4. Болды. Міне, білек буыны өте бос, әдемі тұр. Саусақ қойылымдары пернеге әрқайсысына қойылып жатыр, иә? Ойнай ғой. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Жарайсың, Дидар.